Ассаламу алейкум, қадірлі замандастар. Ассаламу алейкум, азизлер. Міне, байрамлар байрамларға ұласып, өлкемізге Наурыз байрамы кіріп келмекте. 21 март Наурыз байрамы екенлігін баршамыз жақсы білеміз. Солай болса да, март айы басталуымен әлдеқашан Наурыз қуанышлары, шатлықтары басталып кетті. Өтмеш тарихтан мәлім. Наурыз тек қана жыл басы болып қоймастан, жаңалану һәм жасару байрамы. Мүлі қадыратларымызды өзінде жәмілеген ұлыма халқылық жаңа жыл басы болып та табылады. Наурыз өзіне тән мүлілігі менен ажыралып қоймастан, инсанды табиет менен хамеше бір бүтін болып жасауға ұмтылдыратуын өз ара мехір мүрубет, қайыр сахават нышаны болып та табылады. Айзлер, солай екен, бұл кіріп ятырған Наурыз халықаралық байрамменен баршаңызды шын жүректен құттықтап, бүгінгі көрсетуімізді бастаймыз. Есеп өтеміз, бүгін март айының 17-ші санесі, әптенің сәтлі сәрсенбі күні. Біздерден ұзақласыпын, һәм біздерді тамаша етің. Ұл бұған мималларымызды таныстырмайық, тамаша көйлеріміз әлі қашан біліп отырған болса керек. Дұрыс айтасыз, қайсы мүлет уәкілдері екенлігін мүлі кемлерінен аңлаған болса керек, солай болса да жақынан таныстыр өтсек. Демек, таныстырамыз. Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекетлік университетінің Түркімен факультеті аға оқытушысы Саят апа Абез Қылычева, әмде оның шәкіртлері. Студиямызға қош келіпсіздер дейміз. Кеатырған Наурыз байрамларымен құттықтаймыз бәршеңізді. Міне, бұл Наурыз байрамы, Саят апа, түркмен халық мүлетінде біздегіден қандай өзгешеліктері бар Наурыз байрамында? Наурыз әме адамлар тарихынан біледі, жаңа күн деген мәнін береді. Наурыз байрамының тарихына ұзақ өтмішіне назар тастайтын болсақ, ол барып Авеста Зардоштылық дінінен бұрын пайда болған байрам деп айтылады. Мәркәзі Азия, Кавказ ва біздердің түркетілес халықтарының бәрінде Наурыз байрамы бір хілі түсте өткізіледі. Наурыз байрамының түркей тілес қарындаш басқа мемлекеттерден түркмендердегі бір өзгешелігі Наурыз мерекелері байырларда, таулардың етеклерінде өткізіледі. Наурызда ең асасат қадымнан біздерге дастур болып келген бір нәрсе бар да, бұл Парфия дәулетінің пайтақты Нусай, яғни Нисуа қаласында археологтар қазы уақыттар шешілерін өткізгенде, сондай бір ненің үстінен барадылар. Бұл түркетілестердің түркмелерден басқа қайсы халықтарда бар екендігіне тоғысы білмеймен, біздерде ине күті деген сөз бар да, ол үйдегі машқала башы ең үлкен әжеге айтылады оған сөз. Ине күті деген сөздің мағынасы ошақтың отыны сөндірмей нәсілден нәсілі өткере тұғын әйел деген мананы береді. Ниса қаласында қазы уақыттар шешілері өткізілгенде сондай көк күмбезбен оралған бір неде жерде ине күтінің статуэткесі болған, оның жоғары көтеріліп тұрған қолында зүмірет таш болған. Ол сондай архитектура и астрономик бірлікті істенген. 22 март күні қояш тікке тепеге келгенде, соңға сол ине күтінің қолындағы зүмірет тасына қояштың нұры түсіп, сүмәлі қайнатылатылған ошақтың астындағы отты сол зүміреттен өткен шула білен өртептілі. Бұл қазіргі дәуірде де түркмендерде айтылады. Сүмелек, яғни түркмендерде семене деп айтылады. Сүмелек пісіріле тұрған қазанның астына ең құрметтене тұрған әйелге от яқтырадылар. Біздерде тиісіп айтадылар да, бұл сүмелектің, яғни семененің ине күтісі кім екен деп айтылады. Бұл әлбетте өзбек халқында да бар, ана құты деп айтылады. Біздерде түркмендерде ине күті дейіледі. Ол қадымды жүда құрметтенген әйелге айтылатұған гәп болған. Қазіргі дәуірде ер адамлар өзлерінің әйелдеріне ине күті деп айтадылар. Демек, бұл ошақты жағатұған хайалға да үлкен уазипа жүкетілді? Ауа, сол ошақтың отыны өшірмей, яғни сөндірмей, нәсілдерден нәсілдерге өткере тұған әйел деген мананы береді. Көбірек, сол байрамда қандай ойлар, қосықлар айтылады? Әрбір мүлеттің, енді қадымның түбірі, түбі бір қарындас мүлеттердің бәрінде Наурыз байрамы
жаңалық, жасару байрамы деп айтылады. Наурызда қадымды ұрыс жанжалдар дәулеттер арасында тоқтатылып қойылған, шахлар мұнасип адамларына тағдырлаған, мақпұсларының гүнахлары кәчі өтіліп жіберілген. Түркмен милетінде қазіргі дәуірде әйел қызлар Наурыз қосығы, яғни календар қосығы моншығатты ойнайдылар. Яны бір асасы зат, қыр әдірлерді, байырларды, гүлгіл әлеклер ашылып атылған уақытында түркмен милет қосығымыз бар, ләлі деп айтылады. Бұл ләлі, ләлі зарлық деген мананында береді. Екі манасы бар, екіншісі суфиліктің тарихаттаки атларының біреуі ләлі, хайлалах. Оны ләлі деген сөз білен бір деп айтылады. Асасан гүлгүл әлекли майдан дегенне аңлатып, қызлардың қосығы деген мананы береді. Қыз келілер ләлі қақадылар, үлкен жастаки әйелдер пішме пісіреділер, лоғала пісіреділер, чектірме пісіреділер, доғырама пісіреділер. Ең асасын дарманлық от шөплерден мадар самсалар деп айтылады. Түркмелерде дарман самса дейледі, соны пісіреділер. Міне мүлі ойынларды айттыңыз, сағамларды айттыңыз. Балалар ше, бұл Наурыз байрамы күні түркмен мүлетінде балаларымыз қандай ойынлар ойнайды? Олар неменен бәнд болады? Әлбетте. Ата-бабалар нәсілден нәсілге болған үлкелер үшін емес, кішкентайлар үшін емес өздерінің дәстүрлеріне сақлап алып келгенлер. Кішкентай балалар ашық ойнайдылар, чилік деген ойын бар, чилік ойнайдылар, ат мінді ойнайдылар, өрдік аушы ойнайдылар. Саят апа, шәкіртлеріңізде студиямызға бос келмеген болса керек? Әлбетте, бүгін шәкіртлерім студияға түркмен мүлі қосығы, әйел қызлардың шайраны дөретушілігі ләліден келділер. Олай болса, бір келікті тамашалаймыз. Бізді жақсы. Ной-ной айдасым келер, ей ной-ной. Ләлі қақысым келер, ей ной-ной. Ярым ядыма дүшінді, ной-ной. Хем аладым, хем гүлім, ей ной-ной. Ярым ядыма дүшінді, ной-ной. Хем аладым, хем гүлім, ей ной-ной. Сау болыңлар дейміз. Саят қанапа, ұлма бұл Наурыз байрамында қызларыңыз және қандай өзгешеліктерменен көрінеді? Дұры, қарбір. Мүлеттің өзге қаз, кемді өзге шеліктері бар. Леген тарихтан езерлап отырсаң, түркі тілес халқларың өнерлерінде де, мүлі дәп дестурларында да бір-біріне оға да жақылық бар. Түркмен қызлары енді территориясына қарап, Түркменстанның территориясына вилаятларға бөліне томаса, территориясына қарап өзлердің мүлі түркмен өнерлері білен сенген кемлеріні кейеділер. Кішкене мынаны қызлар тақия киеді, кенілер яшмақта боладылар, үлкен әйелдер қиғаш байлап жүреділер, қызлар өздерінің қол өнерлері білен сенген киімлерінде боладылар. Түркмен тойларында ең асасы қыз ұзатылғанда да, басқа тойларында да киетуын киімлеріндегі бір өнер хақында айтайын сілерге, үзілмез деген нақш бар түркменде. Бізде бар ма қаз қызларымызда бұл нақсы? Йоқ, қазір біздердің националды үстімізде кемлеміздің еш қайсында ол нақсы жоқ. Ол ісленсем, оға да қиын, үзілмез деп, сол бір точкадан басланып кетіледі, соны үзмей, ақырға шекем сол нақсыда тоқап болынады, тоқ істеп. Ол көпінше тұрмысқа шығатуын қыздың кемлеріне. Ұзатып отырған қыздың күртесіне, көйлегіне, шапанына, соларға тоқылатығын нақыс болып есапланады үзілмес. Саят апа, қазір қызларымыздың студияда отырған төрт қызымыздың тақиялары бас киіміндегі реңлер, нақыслар да бірдей. Екін көйлектеріндегі нақыслар бір-біріне ұқсамайды. Көбірек қалай айырмашылыққа ие болады бұлар? Қандай нақыслар көбірек киіледі, тоқылады? Өзі нақыслар түркменде беске бөлінеді, вилаятлар асасында. Пенді нақыслары, мары нақыслары, ахал нақыслары, Чаржаулен, Ташауыздың өзінің алақыда нақыслары бар. Олар көпінші қырғалпақларға да жақылау өнерлерді саладылар. Мен қазір қызларымның несінің негілерден
этвар беріп қарап отырсаңыз, қадымнан келеді оны, нақсыларым бар кеймдерінде. Мысалы, менің өзімдің жақамдегі түркмен көлі гілемлерде де бар. Ол хаммен енді қойлады оны нағыз. На қызларымдағы да сар ичиян деген не жақасын негі де. Ақ жол, хаммесінде мүлеліктен недір бір нәрсе бір-біріні қайталап келеді. Рахмет, сау болыңлар дейміз. Бүгінгі мазмұнлы сәлбетіңіз үшін сіздерге мінетаршылығымызды білдіреміз. Хам әлбетте кіріп кетірген Наурыз байрамы менен сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті достар, бүгінгі күніңіз кеулі һәм мазмұнлы өтсін деген тілекте студиямыздың меймандарымен таныстырып өтсек. Нөкіс районы мемлекеттік қызметтер орайының бөлім басшылығы Оспанова Құралай һәм де бас ханигесі Татылмұратова Айгүл. Студиямызға қош келіпсіз. Кеатырған Наурыз байрамларымен құттықтаймыз. Бүгінгі күнде бұл мемлекеттік қызметтер орайының халыққа қызмет етіп кетірғанына 3 жылдан астам уақыт болып отырды. Бұл жылдар аралығында, яғни бұл уақыт аралығында бұл мемлекеттік қызметтер орайы қанша рет халыққа көмекші бола алды? Ассаламу алейкум. Хақиқатында да мемлекеттік қызметтер орайының шөркемлестірілгеніне міне 3 жылдан асты. Бұл дәуір ішінде мемлекеттік қызметтерден пайдалану үшін барлық қолайлықлар һәм жеңілдіктер халқымыз үшін жаратылды. Яғни бұдан былай бұқаралар емес қажеттілер әрекетленеді принципін әмелде орындау мақсатында сол жеңілдіктер һәм қолайлықлар жаратылған. Өзбекстан Республикасы президентінің мемлекеттік қызметтер көрсету мүлі системасын жедел рауаждандыру бойынша қосымша іс-әлажылар хақындағы 2020 жылдың 31 январ күнгі 59-30 саны парманы қабыл етіліп, үсі парманға муапық сол районлардағы алыс ауылық аймақларда мемлекеттік қызметтер орайларының филиалары шөркемлестірілді. Атап айтқанда Қарақалпақстан Республикасында 6 орында филиалар шөркемлестірілген болып, бұлар Қоңырат районының Жасылы һәм Қарақалпақстан поселкасы, Төрткіл районының Жанбасқала ауыл бұқаралар жиыны һәм Бируны районында, Абай, Елқала районында, Сараби, хамде Мойнақ районында, Қазақдария ауыл бұқаралар жиынларында мемлекеттік қызметтер орайларының филиалары шөркемлестіріліп, бүгінгі күнде халыққа сыпатлы мемлекеттік қызметтер көрсетіп келмекте. Бұндай жеңілдіктер халқымыздың ұзағын жақын етіп, һәм сол мемлекеттік қызметтерден үйінен ұзақласпаған халда пайдалану мүмкіндігін жаратады әлбетте. Сондай халыққа өзара байланысты болған мемлекеттік қызметтерді енгізу бойынша, тұлғалықты дізімге алу бойынша комплекс қызметтер жолға қойылды. Мысал үшін, мысал етіп келтіретін болсақ, бала туылғаннан кейін баланы сол медицина мекемесінде дізімге алады, сол бала хақында һәм ата-анасы хақында мәліметтерді электрон базаға кіртеді. Һәм бұқаралық халаты актын жазу ұйымының бірден бір электрон архив мәлімдеме базасына бұл бала һәм ата-ана сақында мәліметтерді кіртеді. Һәм бұқаралық халаты акты жазу ұйымы комплекс қызмет көрсетуші шөркемлерге сол мәліметтерді сұрауынаманы толтырып жібереді. Һәм бұл жерде ішкі істер ұйымы баланы һәм ата-анасы бойынша баланы сол анасының дізімге алынған, тұрақлы дізімге алынған жері бойынша есепқа қояды. Ал денсаулықты сақтау министрлігі баланың анасы дізімге қойылған поликлиникаға баланы дізімге қояды. Әмде мектепке жеткенге білімдендіру министрлігі тарапынан сол сұрауынамада көрсетілген балалар бақшасына баланы нәубетке қояды. Һәм пенсия қоры тарапынан балаға туылғанда берілетін бір мәртелік нәпақа пұлын рәсімилестіреді. Һәм халық банкке сол алу үшін жібереді. Сонда бұл ата-анасы бала туылғаннан кейін 6 айдың ішінде сол балаға нәпақа пұлын Халық банктың қалеген филиалынан алу мүмкіндігі жаратылды. Бұл не дегеніміз? Бұл күні жоғарыда айтып өткеніміздей, бұдан былай бұқаралар емес қажеттілер әрекетленеді принципінің әмелде орындалуының бір көрінісі есебінде көрсек болады. Демек, бұл мекемелер ара бірге істесуші мекемелер ара электрон системаның интеграцияланғаны есебінен сол 6 мекемеден бітетұғын қажеттілер бір мекемеден, яғни бұқаралық халат акты жазуын ұйымынан бітіріліп отырыпты. Бұндай жеңілдіктер сол халқымыз үшін бір қанша қолайлы болды десек, асыра айтқан болмаймыз. Сондай-ақ бүгінгі күнде халықтың талабы жоғары болған мемлекеттік қызметтерден бірі болған бұл кадастр құжаттарын рәсімилестіру, яғни көшпес мүлікке кадастр құжаттарын рәсімилестіру. Бұл бойынша да бір қанша қолайлықлар жаратылды. Яғни 2020 жылдың 2 сентябрь күніндегі Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің кадастр тарауындағы айрым мемлекеттік қызметтерді
Хакимчилик регламентин тастиклоо акындагы 535 салы карар кабыл этилди. Ошо карарга тикар бунда кадастр хужетлерин расмилестирүүдө, көчпөс мүлкке кадастр хужетлерин расмилестирүүдө улардын мүддөтлери сезилерли даражада кыскартылды һәм анык мүддөтлер белгилеп коюлду. Хабарыңыз бар, хамесин электрон тарзда алуу мүмкүнчүлүгү жаратылган, ягъни my.gov.uz сайтынан интерактив кызматтар порталы деп айтабыз. Сол сайттан алуу мүмкүнчүлүктөрүнө ээ. Бул сайттан алуу үчүн албетте сол пухарага электрон саналы имза керек болады. Электрон саналы ымзаны кабарыңыз бар болса, сол мамлекеттик кызметтер орайынан шарттуу түрдө алуу керек эди. Бурун азыр бул электрон саналы ымзаны да онлайн түрдө, ягъни аралыктан туруп алуу мүмкүнчүлүгү жаратылды. Бунун үчүн e-imza.uz сайтына, я болмаса жана жогоруда айтып өтүлгөн my.gov.uz сайтына кирген халда алса болот. Хам буларга электрон саналы имзаларга төлөм амелге асырылат албетте. Физикалык шахсларга базалык эсептөө мыктарынын 7%, юридикалык шахсларга мамлекет базалык эсептөө мыктарынын 10% мыктарында төлөм амелге асырылат. Бул төлөмдөрдү да электрон түрдө, Paynet, Click усулдар аркылуу төлөсө болот. Хам юридикалык шахсларга да шарттуу түрдө эсеп бетине өткөрместен Click аркылуу төлөө мүмкүнчүлүктөрү жаратылды. Демек аралыктан туруп бул кызметтен пайдаланса болот. Бул кызметтен пайдаланса болот. Сонун кыскара турган суроо, маселен, биз мамлекеттик кызметтер урайына күндө исимибиз түшпөйдү. Сол арасында исимибиз түшкөндөн кийин сол биз алган электрон имзаны жоголтуп коюу, я болбосо сону кайта тиклөө мүмкүнчүлүгү кандай болот? Мисалы үчүн, бир алгандан кийин арадан 5-6 ай өтүп, жана биз барабыз электрон имзамызды жоголтуп алган болабыз. Енді электрон саналы имза бұл со шахстың шахсын тасдиқлайды, яғни қағазға қойылған имза қойылған менен бірдей күшке иеді. Соның үшін электрон саналы имзаны алғаннан кейін бұқараға әлбетте оны тесілі флешкеге салып беріледі. Сол флешкеге салып берілгеннен кейін ол бұқара әлбетте оны ләжі болса жойтпағаны мақұл, себебі ол электрон саналы имзаның мүддеті 2 жылға беріледі. Егер ол бұқарада сол электрон саналы имза жоғалған жағдайда, ол біздерде ол электрон саналы имзалары сақланбайды, себебі ол имза, электрон саналы имза болған соң ол біздерде сақланбайды. Қайтадан тізімнен өтуге тура келеді. Сиздермелер мамлекеттик кызметтерден пайдаланууда аларга жеңилдиктер барбы? Хабарыңыз бар, өз сиздермелик менен шугулануучу, өз бизнесин баштамакчы болгон ар бир сиздерменин эң биринчи кадеми бул мамлекеттик кызметтер урайынан башланады. Ягъни мамлекеттик кызметтер урайынан сиздермен сыпатында тизимден өтөдү эң биринчи навбетте. Өз искерлигин амелге асырууда айрым искерлик түрлөрүндө лицензия яки уруксатнама талап этилүү мүмкүн да сиздермелерден. Сол бойынша Өзбекстан Республикасы президентінің лицензиялау һәм рұқсат беру құжаттарын елде жеделдестіру хақындағы 644-ші саналы қарары қабыл етілген. Сол парманға тикар лицензияланатын іскерлік һәм айрым рұқсат беруші құжаттардың айрым түрлері бірлестіру һәм де хабарнама беру жолыменен бекарланған. Бұлар ума лицензия алу, хам рұқсатнама алу, хабарнама жіберу қайсы тәртіпте әмелге асырылады. Бұл бойынша спермерлердің өзі сол мемлекеттік қызметке орайына келген халда алуына болады, яки интернет арқылы, интернет тармақлары арқылы онлайн тәрізде license.gov.uz системасынан тізімнен өткен халда өзінің шахси кабинетінен хабарнама жіберу құқығына ие болады. Спермерлер уәкілдік ұйымды хабардар ету жолыменен сол қызметтен пайдаланса болады. Уәкілдік ұйымды хабардар еткенлігі үшін спермерлік субъектінен базалық есептеу мүмкіндігінің 50% мүктарында жийим өндүрүледи. Бунда тек гана курулуш монтаж жумуштарын башлаганлыгы һәм алкоголь өнүмдөрүн усаклап сатканлыгы үчүн жиберилген хабарнама бейпул амелге асырылат да. Ал калган кызматтар болсо жана айтып өткөндөй базалык эсептөө мүктарынын 50% мүктарында жийим өндүрүледи. Сонда айтып өтүүбүз керек, 2021 жылдан башлап лицензия талаптары бир канча апайластырылды. Булардан мисал этип айтатын болсок, туризм искерлигин лицензиялауда туроператорлардың қызметлерін сертификатластыру
ықтияри етіп табылды. Хамде біздерге орайларға көп мұражат келіп түседі. Бұл дархана іскерлігін лицензиялау бойынша, яғни дархана филиалларын ашқан кезде, дархана филиалларының харқайсына өз алдына лицензия алынатын еді. Хазір ол талап бекарланып, шөлкелместірілген дархана филиалларының манзілі сол тикарғы лицензияда көрсетіліп өтіледі. Сол орайға жаңадан қандай қызметлер қосылды? Бүгінгі күнде мемлекеттік қызметтер орайы арқал әмелге асырылатын жаңадан қосылған қызметтерге айтып өтетін болсақ, бұлар іс хақысы һәм іс стажын тасдиқлау бойынша архив мәліметнамаларын алу. Яғни, хабарыңыз бар, пенсияға шығатын уақытта сол архив мәліметтерді алу бұрын әрбір мекемеге барып жинап жүруіне тура келетін еді. Қазір бұлар мемлекеттік қызметтер орайы, яғни интерактив қызметтер порталы арқылы онлайн алу мүмкіндігі жаратылды. Сондай-ақ, наркология һәм рухи кеселдіктер бойынша диспансерде есепте бар яки есепте жоқлық хақында алматнама, хамде бажы алынбайтын сауда дүканын іскерлік үшін лицензия алу, сондай-ақ жер асты суларынан пайдалану үшін құдықларды бұрғылау қызмет, бұрғылауға рұқсатнама алу, хамде спорт бойынша тренер оқытушыларға тәжірибе категориясын алу бойынша мұражатларға мемлекеттік қызметтер орайы арқылы әмелге асырылады. Сондай-ақ бүгінгі күнде халқымызға жүдә қызықлы болып отырған, яғни сол халықтың талабы жоғары болып тұрған қызметтерден бірі ипотека кредиті есебінен үй-жай сатып алу үшін субсидиялар төлеу мәселелері сол мемлекеттік қызметтер орайы арқылы мұражатлар қабылданбақта. Енді субсидияларға айтып өтсек, сол жерде ипотека кредитлер есабынан үй-жай сатып алу үшін субсидиялар бұлар кімлерге беріледі? Яғни бұлар қай жерден әмелге асырылады? Бұлар мемлекеттік қызметтер орайы арқылы мұражат етуіне, яғни ия болмаса интерактив қызметтер порталы арқылы мұражат етуіне болады бұқараларымыз. Бұлар сол үй-жайға мұқтаж болған шаңырақларға, һәм социалдық ауыр жағдайға түсіп қалған хайал-қыздарға, сондай-ақ мемлекетіміздің тұрмысында белсенді қатынасып отырған жасларға субсидиялар ажыратып берілуі белгіленген. Сол 2020 жыл Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің 2020 жыл 25 март күнгі 182 салы қарарына мұапық сол субсидиялар беру тәртіплері белгіленіп өтілген. Бұл мемлекет қызметкер орайы арқылы мұражат етілгеннен кейін сол орай тарапынан бұл арнаулы комиссияға жіберіледі. Яғни тиісті мекемелердің уәкілдері қатынасында құралған арнаулы комиссия бар. Сол комиссия тарапынан үйреніп шығылады. Бұл жоғарыда айтып өтілген талаплар бойынша, сол талапларға жауап беруі бойынша, мизанлар бойынша әрбір мұражатшыға бал қояды, яғни балвай системада көріп шығады. Жоғары бал топлаған мұражатшыға субсидия төліп беріледі. Сондай-ақ субсидияға мұражат ету уақытында Өзбекстан Республикасының бұқаралары мұражат етуіне болады, һәм 18 жасқа толған болу керек мұражатшы. Және бір затты айтып өтуіміз керек. Субсидиялар бұл базар бағасында сатылатын үй-жайларға беріледі. Арзанластырылған үй-жайлар менен субсидиялар бұлар екеуі бір-біріне байланысты болмаған екі түрлі түсінікке сапланады. Яғни, мемлекеттік қызметтер орайлары арқылы арзанластырылған жайларға мұражатлар қабылданбайды. Бұл жерде және комиссия тарапынан үйреніп шығылады деп отырмыз. Бұл мемлекеттік қызметтер орайы тек қана мұражатшыдан арызасын қабылдап комиссияға жеткеріп береді, һәм электрон түрде жеткеріп береді, һәм комиссиядан келген жұмақты сол мұражатшыға ұсынады. Яғни комиссияның жұмысына, яғни сол көріп шығу жұмысларына мемлекеттік қызметтер орайы араласпайды. Құралай, бұл жерде қызықтыратын және бір сұра бар да, міне сіз айтып отырсыз, қызметтер, мемлекеттік қызметтер орайына онлайн тәрізде мұражат етсе де болады, яки болмаса барып мұражат етсе де болады. Бұл қандай тәртіпте арза беру керек, қандай тәртіпте сол мизаны алуға болады? Бұлар бойынша халыққа түсінік жұмыслары қандай болып отырды? Мысалы үшін көпшілік түсінбеуі мүмкін толық. Дұрыс. Орынлы сұрау бердіңіз. Бүгінгі күнде міне айтып отырмыз, мемлекеттік қызметтерден онлайн тәрізде пайдалану мүмкіндігі жаратылған деп. Әлбетте бұқараларымыз бұл бойынша бірден түсініп кетпеуі мүмкін. Соның үшін мемлекеттік қызметтер агенттігі, һәм оның орындардағы мемлекеттік қызметтер орайлары тарапынан мемлекеттік қызметтер орайлары бұқаралар һәм махаллелер принципінде әрбір махам бұқаралар жиындарында шығып, сол халықтың
электрон мамлекеттік қызметлерден пайдалану көнікпелерін қалыптастыру мақсатында шеберлік сабақлары өтілмекте. Олар шеберлік сабақлары арнаулы қолданбалар жәрдемінде өтілмекте, роликлер жәрдемінде түсіндірілмекте халқымызға. Сондай-ақ, хабарыңыз бар, мамлекеттік қызметлер агентлігінің тиісті социалдық тармақларда өздерінің сайтлары бар. Сонша мүмкіншіліктердің сондай бір уақытта тежеу үшін онлайн тәрізді де бұл мемлекеттік қызметлер орайынан пайдалануға болатұғынлығын. Лекін тілекке қарсы базы бір барған жағдайымызда уақыт күту мәселесі, ол жерде наубет күту мәселесі елеге шекем бар екенлігін айтпақшы ма? Енді дұрыс, бүгін күнде жылдан жылға мемлекеттік қызметлер қосылып келмекте, бізер орайлы тарапынан әмелге асырылуы, сол бұрынлары сол тек қана 16 түрдегі қызметпен басталған болса, қазір күнге келіп 150 түрдегі мемлекеттік қызметлер сол орай тарапынан әмелге асырылады. Сол жоғарыда айтып өткенімдей, бұл электрон мемлекеттік қызметлерді электрон түрде алу көнікпелерін асыру мақсатында сол кірген ауызда, мәселен, орайларда ресепшн, мағлұмат мәслихат беру мүйешілері шөлкемлестірілді. Сол мүйеш арқалы бұқараларымызға өзлеріне қызықтырған сұрауларына жауап береді. Хәмде өз-өзіне қызмет көрсету мүйеші әр бір мемлекеттік қызметлер орайында шөркемлестірілген. Сол жерден де бұқараларға қалай электрон тәрізде мемлекеттік қызметтен пайдалану, яғни апайы мемлекеттік қызметлерден пайдалану үшінде сол орайға келіп жүру шарт еместігі хақында түсіндіріп, қалай әмелге асырылатыны хақында сол компьютерде жәрдемінде түсіндіріп, әмелі жәрдемдер беріледі. Электрон тәрізде мемлекеттік қызметтерді көрсетудегі жүзеге келіп отырған машқалалар, түсінбеген сұрауларға тезлікпенен жауап беруші сол қал орайлары шөлкемлестірілген. Олар үзіліксіз түрде істеп тұрды. Операторлар тарапынан оларға мағлұмат, мәслихаттар беріп өтеді. Сол сөзімнің давамында мен де айтып өтпекшімен, Нүкіс район мемлекеттік қызметлер орай тарапынан әмелге асырылып отырған жұмыстар хақында азғантай айтып өтсем, орайымыз арқалы физикалық һәм юридикалық шахсларға 10554 қызмет көрсетіп келінді. Сонан 1184 қызмет сол районымыздан алыс аймақларға шыққан халда көшпелі тәрізде көрсетіп келінбекте. Президентіміздің жақында болып өткен жастар форумында белгілеп берген басламаларына дикар, яғни бұл жастар 1+1 дәстүрі, һәр бір әсіплермен жастарға көмекші дәстүрлері шеңберінде де сол жастарға іспермелік көнікпелерін қалыптастыру, оларға өз бизнесін қалай бастау керектігі хақында мәслихатлар өткеруші жастарына барған халда ұшырасулар өткерілмекте. Сіздерге өз минаттарлығымызды білдіреміз, жұмыстарыңызға табыстар тілейміз, сіздерге құш қайрат тілейміз. Әлбетте, бүгінгі білдірілген пікірлеріңізден, сұрауларымызға берген жауаптарыңыздан тамаша көлеріміз өздеріне бір келесілі нәтижені алады деген үміттеміз. Сау саламат болыңлар. Құрметлі достар, көрсетуіміз дауам етеді. Бүгінгі күнде көзімізді қуандыратығындай жетіскеліктерге толы болған, әр бір тарауда мақтаныш ететін ондай жастарымыз көп. Әттеке мектеп оқушылар арасынан да осындай жастарымызды ұшыратуымыз мүмкін. Дұрыс айтасыз, бүгінгі мейманымызды өзінің теңдесілер арасында үлгі болып кетірген Бозатау районындағы 3-ші санлы ұлыма орта білім беру мектебінің 8-ші класс оқушысы Абдурасул Убыниязов һәм оның ұстазы Лиза Тілеуназарова мейманымыз. Хош келіпсіздер дейміз. Студиямызға хош келіпсіз. Салам алейкум, хош келдік. Абдурасул, сізді тек қана мектебіңіз емес, ал район көлемінде де әттегі бірнеше халықаралық таңдауларда да жеңімпаз болды деп естідік. Әлбетте, ингіліс тілі бойынша. Мен ингіліс тілі пәнінен қызыққаным үшін сол халықаралық білімдер белдесулері, олимпиадаларда қатынасқанмын. Атап өтетін болсам, Евразия Spelling Bee таңдауы, немесе Milli Spelling Bee таңдауы және Хиппо тағы басқа таңдауларда қатынасып сыйлықтарды алып келдім. Демек, ингіліс тілінде еркін сөйлей аласыз. Нелерді айтып бере аласыз бұл тілді бізге? Өзім ақымда және басқа нәрселер ақымда айтып бере алуым мүмкін. Жақыннан таныстырасыз. I'm the pupil of the Search School of Bozatau District, Abdurasul Ubıniyazov. I like English. I've participated to several science Olympiads in English language. I'll serve from them that
I participated to Eurasian Spelling Bee Olympiad and other national spelling bee online typing English competition and others. I take third place in online typing English competition, and I'm the finalist of national spelling bee competition, and I'm the semi-finalist of Eurasian Spelling Bee competition. Азыр түсінігім бойынша, демек сіз бірнеше таңлауларды онлайн тәрізде қатынасқаныңызды, һәм сыйлық орынларды алғаныңыз хақында мағлұмат бердіңіз. Жүрді жақсы. Лиза, міне сіз ұстазысыз. Бұл таңлаулар хақында өзіңіз кеңірек айтып өтсеңіз. Бұл таңлаулар инглиз тілі һәм де басқа пәндер бойынша да болып өтеді. Халықаралық олимпиадалар. ELPC, Шөлкем, English Language Proficiency Competition, Шөлкемі тарепіне, Шөлкемлестіріліп алып барлады. Мен оқушымыз Абдырасул, со таңлау жарысылардың біразына қатынасып, сыйлы орынларды иеліп келмекте. Хамде сонымен бірқатарда Курсера деген онлайн платформада курслар бар, сол курсларға да қатынасып, бірқанша сертификатлардың иесі болды. Атек онлайн тайпинг English Competition көрік таңлауына қатынасып, не сыйлы үшінші орын бронза медалы иесі болды. Мінлі Spelling Bee таңлауына, хамде Евразия мамлекеттер көлемінде өткерілетін Spelling Bee таңлауына да қатынасып, не ярын финалына шекем, хамде мінлі Spelling Bee таңлауының финал басқышына шекем. Барып, жақсы нәтижелерді көрсетіп, бірқанша сертификатлар, сыйлықлар, көкірек нышан белгісі менен де сыйлықланды. Абдырасул, бұл таңлаулар хақында мағлұматларды қайықтан алдыңыз? Сол Telegram социал тармағынан соның өзінің каналылар болады. Содан сол арқалы мағлұматларды алып, ұстазыммен біргелікте оны көріп, сол олимпиадаларға қатынасып. Лиза, оқушыңыздың жетіскеліктілері көп екен. Бұлардың қызығушылығын арттыру үшін, білімін арттыру үшін қандай методларды сабақ өтесіз? Абдырасул өзі екінші класынан бері бұл инглиз тіліне терең өзі ықылас беріп, жақсы көріп, дөңгелектерге, қосымша дөңгелектерімізге қатынасып, белсене сабағымызға қатынасып келеді. Екінші класынан бастап сол даярланып, қосымша даярлықтарды алып барып, қосымша әдебиет кітаптарынан пайдаланып, соның нәтижесі міне көріп тұрмыз. Сабақ барысымызда әртүрлі заманауи сұлада интерактив сұларымыздан пайдаланып өтуге қарекет қыламыз. Сабағымызды, біздердің сабақлықларымызда жақсы ымканиятлар жаратылған мектебімізде сабақ барысында әрбір классымызға өтетін болсақ сабақта мультимедиалар берілген. Сол мультимедиалардан харфелі видеороликлер бар ішінде. Жақсы, әртүрлі бір ойынлардан пайдаланып сабақты өтеміз, өтуге әрекет қыламыз. Міне, бұл таңлауларда орын алуы, сыйлы орынларды алуы, диплом, сертификатларға ие болуы Абдырасул үшін қандай есіктерді ашып береді, қандай ымканият береді бұл таңлаулардың нәтижелері? Міне, бірінші кезекте өзінің алған білімлерін бекемдейді, өзіне болған сенімін арттырады. Жақсы ымканиятлар бар бұл таңлауларға қатынасса. Және ең бір жақсы жері осы Шөлкем тарапынан алып барылып отырған олимпиадаларға таңлауларға қатынасса. Жеңімпаз болса, бұларға брошюра беріледі, һәм кейінгі басқыштағы олимпиадаларға қатынасуына, яғни бипыл қатынасуына ымкан береді. Және бүгінгі күнде міне осы олимпиадаларға қатынасып, жақсы орын алып, белсене қатынасып отырған оқушыларымыз міне жақында ғана Зүпе мұқапаты сыйлығын алған оқушыларымыз да бар. Міне осы математика жөнелісіне бойынша қатынасқан бірқанша қыздарымыз бар. Меніңше сондай жақсы бір нелерге түрткі болады. Міне қандай да бір жетістікке ерісу үшін сен алдыңа мақсат етіп қояды. Алдыңызға қандай мақсаттар қойғансыз, режилерің қандай? Өзім үшін мақсаттарым менің сол яне бір халықаралық бір олимпиада бар, IELTS. Содан одан қалса жоғары бал алу, һәм жоғары оқу орнына кіру. Демек, инглиз тілін дауам еттірмекшісіз, инглиз тілі бағдары бойынша тәлім алмақшысыз. Әзірде мен тек қана инглиз тілін емес, әзірде компьютер, ақпарат технологияларынан қызығып отырмын. Сол бағана айтып өткеніміздей Курсера онлайн платформасында сол ақпарат технологиялар курсларына қатынастым, сертификатларын алуға ерістім. Қайсы бағдарды өзіңізге кәсіп етпекшісіз? Инглиз тілі бойынша емес,
Узум алдым мақсат қойым программист болуды. Күшлі программист болуды. Міне, Лиза, оқушыларыңыздың жетіскенліктерін көріп, басқа оқушыларыңызда қандай тәсірлер бар, мәселен? Оларға бұның жетіскенлігі мотивация беріп отыр ма? Мотивация береді, әлбетте. Әсіресе, міне, орын алып, міне, қатынасып келгенімізден кейін өзінің класластары жақсы тілектерін білдіріп, өздеріне бір басқаша бір сезім оянып, бір мотивация болды. Және де қосымша қатынасатын оқушыларымыз бар, басқа да оқушыларымыз, басқа класта. Оларды біздерде қатынасайық осы олимпиадаға, біздерде барғымыз келеді деп өзінің пікірлерін білдіреді. Жақсы мотивация береді оқушыларымызға. Рахмет, әлбетте ниетіңіз жолдасыңыз болсын дейміз. Біз сізді және көп жетіскенліктеріңізбенен халықаралық көлемдегі таңдаулар жеңімпаз сипатында студиямызда күтіп қаламыз. Сізге болса, келешек әулетларды тәрбиелеудей оларға тәлім тәрбие беруде игілікті істеріңізде табыстар тілейміз. Рахмет. Абдырасул, биік шоққыларға шыға беруіңізге тілектестік білдіреміз. Сізге де жұмысыңызда табыс тілейміз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Рахмет. Ауызбіршілік, һәм бірлік, адал минет олғыланған елде ғана берекет болады. Берекетлі елде болса, тыныш, тату, параван тұрмыс болуы табиғи. Біз тыныш, һәм тату елде жасап, минет етіп отырған халқымызға, міне осындай сөздерменен пікір білдіргіміз келеді. Себебі, хақиқатында да бүгін еліміз жаңа түске еніп, өз ырауыжлануын дауым етіп отыр. Ең басылсы, жаман иллетлерден, қауіп-қатерден, жаратқанның өзі асырасын деген тілек білдіреміз. Келесі эфирлерде көрсікенше, аман болыңыз, әзіздер. Сау-саламат болыңыз.